Сәлеметсіздер ме, құрметті көпшілік? Бүгін сіздермен тағы бірнеше кітаптың ішінен мысал келтіргім келіп отыр. Бұл кітаптың бастауы бүкіл қазаққа аты мәлім батыр атамыз Бауыржан Момышұлының «Өсиет сөздер» деген кітабынан алынған өзінің мақалдары. Және де Зейнеп Ахметова апамыздың «Шуақты күндер» кітабынан бір-екі үзінді келтіргім келіп отыр. Бауыржан атамыздың «Ұшқан ұя» кітабында әжесі жайлы тағы бір қысқаша мағлұмат бар. Мақалдарға келсек, былай дейді: балаң жақсы болып өссін десең, жастайынан жасытпа. Жүгенсіз өскенді жобаға түсіру қиын. Тәртіптілер талабына жетеді, тәртіпсіздіктен береке кетеді. Өз тілін сезбеген бала ана сүтін татпаған жетіммен бірдей. Жақсы мазмұнды бір кітапты оқыған бір мектепті бітіргенмен тең. Тексізден тезек артық, арсыздан айуан артық. Өзін өзі сыйламаған басқаны сыйлауға қабілетсіз. Басқаны жақсыға білгенше, өзіңді орташа біл. Жақпасаң да жағымпаз болма. Жағадан алған дұшпаннан, етектен алған ит қауіпті. Әділдікті мойындау адал кісінің ісі. Екі сөзді болып елеңдеп жүргеннен, бір сөзді болып мерт кеткен дұрыс. Бір кітапты оқып тауысып сіздерге таныстыру әрине мүмкін емес. Бірсыпыра мақалдармен таныстырдым. Енді ол атамыздың батыр екені, кітап жазғаны белгілі. Мына кітапта тағы бір деректер бар. Шай жабдығы салынған ыдысымды көтеріп, атамның бөлмесіне кірдім. Үстел үстінен кәдімгі тор көзді қалың дәптердің бетіне ойылған әдемі оюды көрдім. Көлденең шетіне жазу жазылған. Алып қарағым келгенмен атамның рұқсатынсыз қол жүгіртуге батылым жетпеді. Ата, мына өрнекті көрейін десем, қасында жазуы бар екен дедім. Алып қарай бергін, түнде ұйқым келмей жатқандағы әншейін ермегім ғой деп, дәптерді мен жаққа қарай сырғытты. Дәптердің беті жыртылмаған, түбі босатылмаған, сол бүтін күйі өрнекті түсірген. Қалың дәптердің ортасындағы параққа қайшымен әсем өрнектің мінсіз ойылуы мені таң қалдырды. Өзі рұқсат етті ғой деп жазуын оқып шықтым. Өткендерді еске алып, ойға толам, сұрыптап тезге салып, көп ойланам, ой түбіне жете алмай титықтасам, қолыма қайшы алып, ой оям деп жазып қойыпты. Осы қарапайым өлең жолдары жүрегімді шаншып өткендей болды. Жұмыр басты пенденің аяушылық сезімі көзіме еріксіз жас үйірді. Асыл атам түнімен нелерді ойлап, қандай тұңғиықтарға батады екен. Оймен, елеспен арпалысу азаптың азабы шығар дейді. Керемет бір ойған ойуы келесі жолы қайталанбай ойланады екен. Оны мен бір журналдардан, Зейнеп Ахметованың тағы бір кітабынан суреттерін көрген болатынмын. Ол енді қазір менде қолымда жоқ. Тағы бір осы кітаптан берілетін бір үзінді. Атам немересіне айдың, жылдың атауларын үйрете бастады. Атасы құр салдыратып қайталатқан жоқ. Әрбір атауға байланысты ұғымдарды кеңінен түсіндірді. Оларға қатысты талай аңыз, мақалдар мен өлеңдер айтып берді. Ержан Тұрмақ өзіміз қызығып тыңдап, есімізде қалды. Атам баланы шатастырмас үшін қазақша аяттарын осы күнгі күнтізбе бойынша үйреткенмен, бізге аяттарының қазақ арасында әр жерде әртүрлі аталатын айтылу айырмашылықтары бар екенін
көнегөз қариялардың күні бүгінге дейін сол бұрынғы атауларымен айтатынын түсіндірді. Мысалы, сентябрь туса, қураған шөпті басынан мамыққа ұқсаған бір үлпілдектер қаптап шығады. Бұны қазақ мизам ұшты дейді. Содан барып кейбір жерлерде әлі күнге дейін сентябрьді мизам атайды. Ал ноябрьде қараша, қоңырқаз, түн қатып жылы жаққа ұшып кетеді. Осыған байланысты ноябрьді қараша деп атайды. Қарашаның қары жатпайды, қарашаның тоқымдай қары қалса, қыс қатаң болады деген. Бұрын қазақ халқы көшіп қонып табиғаттың аясында жүргендіктен, негізгі тіршілігі мал өсіру болғандықтан, ай, жыл атаулар табиғатпен, малмен байланысты айтылған екен. Атам Ержанға мынандай жыл санау үйретті. Тышқан жылы тыныштық, сиыр жылы сыйлық, барыс жылы бірлік, қоян жылы қамбалы, ұлу жылы үлгілі, жылан жылы жайлы, жылқы жылы жұтсыз, қой жылы құтты, мешін жылы мейірімді, тауық жылы табысты, ит жылы игілік, доңыз жылы дүниелі. Мұндай жыл санау есіңізде қалай қалмасын? Тұла бойы құт береке, молшылыққа, бейбіт тыныштыққа тұнып тұрған жоқ па? Бұған қарасаң, жаман жыл жоқ. Оны жұтататын адамзаттардың өзі көрінеді делінген. Сондай аталарымыздың, батыр бабаларымыздың болғаны қандай ғанибет. Өзінің ұшқан ұя кітабында былай дейді. Әжем малдың тілін ұғуды үйретуші еді. Қозы маңырайды, бұзау мөңірейді, құлын кісінейді, бота көзі мөлдіреп аңсайды, қодық ақырады дейтін. Әжем бұған зұлым қасқыр, жымысқы түлкі, дәрменсіз қоян, сүйкімді құс, сұрапыл, сұңқар жайлы ертегілер айтатын дейді. Осыны оқып отырып, сол Жеті қазына кітабында Сейіт Кенжеахметұлының жан-жануарлардың қалай дыбыстайтыны туралы мысал келтірілген. Жан-жануарлар, жәндіктер қалай дыбыстайды делінген. Шыдамдық танытсақ, өте көп әр малдың қалай дыбыстайтын келтірілген. Түйе боздайды, бура күркілдейді, бұрқылдайды. Жылқы құлан кісінейді, айғыр арқырайды, сиыр қодас бұғы мөңірейді, бұқа күжілдейді, өкіреді. Қой, ешкі, киік арқар маңырайды, қошқар мекіренеді, теке бақылдайды, есек ақырады. Ит үреді, арсылдайды, ырылдайды, қыңсылайды, ұлиды. Күшік шәуілдейді, қыңсылайды. Доңыз қорсылдайды, арыстан ақырады, жолбарыс пен піл күркірейді. Аю өкіреді, ақырады. Маймыл қоян шыңғырады. Қасқыр ұлиды, қорқау қорқылдайды. Түлкі шәуілдейді, қарсақ шәңкілдейді. Борсық пен кірпі мырсыңдайды. Мысық мияулайды, пырылдайды. Тышқан аламан шиқылдайды. Жарқанат қиқылдайды. Күзен зорман шақылдайды. Суыр шарқунақ сақылдайды. Бүркіт шаңқылдайды, сұңқар саңқылдайды. Аққу қаңқылдайды, үйрек барылдайды. Сұқсыр шүрегей пырпырлайды. Құр кептер құрылдайды. Байғыз бен үкі бақырады. Сыбызғышы сыңсиды, безгелдек безілдейді, жапалақ барқылдайды, шағала шаңқылдайды, өгіз шағала өкіреді, көк құтан қиқулайды, тырна тыраулайды, қарға қарқылдайды, бөдене пырылдайды, торғай шырылдайды, қарлығаш шықылдайды, бұлбұл мың сайрам сайрайды, тоты сөйлейді. Әупілдек әупілдейді, шіңкілдек шіңкілдейді.
құрқылтайды, жылқышы шырқырайды. Күркетау күркілдейді, боз тырқылдақ тырқылдайды, тақтақ тақылдайды. Не деген керемет дыбыстар. Батпылдық бытпылдайды, батпылдақ бытпылдайды, көкек көкектейді, сауысқан шықылықтайды, тауық қытқыттайды, әтеш шақырады, шақшақай шақылдайды, тау құдірет айғайлайды, тауыз қырқылдайды, ара дызыңдайды, сона дызылдайды, инелік тызылдайды, маса ызыңдайды, шыбын ызылдайды, қоңыз быжылдайды, шегіртке шырылдайды, ысқырады, бақа бақылдайды, құрбақа құрылдайды, шұрылдайды, жылан ысылдайды. Көп затты біле бермейді екенбіз. Бекерден бекер жеті қазына деп аталмаған екен. Қазыналы кітаптың ішінде көп мағлұматтар бар. Оны келесі кездескенде сіздермен тағы да бөлісеміз, білеміз, айта жүреміз немерелерге. Сау саламатта болыңыздар. Оразаларыңыз қабыл болсын.